Әлемді жаулаған індетке байланысты нақты жұмыстар Ордабасы аудандық ауруханасында да лайықты түрде жүргізілуде. Бұл жөнде ескі аурухана толық жөндеуден өтіп, санитарлық-эпидемиологиялық талаптарға сай жабдықталды. Сондай-ақ ол барлық құрал жабдықтармен, төсек орындармен қамтамасыз етілді. Ордабасылық дәрігерлер қазір науқасқа шалдыққандарды емдеу мен халыққа вакцина салуда тындырымды тірліктер атқаруда. Ордабасылық дәрігерлердің жұмыстары қазір қауырт. Дертке шалдыққандар қатары бұл аймақта да аз кездескен жоқ. Әйтсе де ондай науқастар білікті дәрігерлер арқасында ем алып дерттерінен айығуда. Алайда соңғы уақыттарда дертке шалдыққандар қатары күрт артуда. Бұл сақтық шараларын сақтамаудан болып отырған жайт. Ал оның бірден бір емі вакцина алу, дейді мамандар. Осы біз қор ауруын, оспаны, дифтерияны, коклюшті, коклюш дегеніміз көк жөтел. Соның барлығын осы вакцина арқылы жеңгеміз. Коклюштен де білесіз, бұл көк жөтелден қазақ халқы қырылып кеткен, оспадан қырылып кеткен кезінде, дифтериядан қанша азаматтар кетті ол кезінде. Соның барлығын вакцинадан жылда-жылда келіп, мектепте бізден ешқайсысы рұқсат сұрамайық, мектепте отырған жерімізден келіп, иығымыздан келіп салып кете беретін. Соның барлығының әсері сол аурулардан құтылдық біз. Мына коронавирус инфекцияда тура сондай ауру. Ол да вирус. Ол да ол вакцина управляемый. Індетке байланысты қазір вакцинаның бірнеше түрі бар. Оның қайсысын аламын десе де әркімнің өз еркі. Вакцина алып жатқан жандар баршылық. Дегенмен халық арасында әлі де енжарлық танытып, қаңқу сөздерге еретіндер көп кездесуде. Бұл өте қынжыларлық жағдай. Өзінің саласының мамандарына сенбейді. Жаңағы әлеуметтік желідегі біреу, олар медицина саласының қызметкерлері емес, солардың жаңа сөздеріне сеніп қалады. Былайша айтқанда, вакцинасын шығарды қазір, былдыр осы қатты ауырған кезде ойлап, осының ем болса, қанша болса да сатып аламыз деп. Мына өкімет тегін беріп жатыр, бірақ сол тегін беріп жатқанның өзінде түсініксізбен қарап жатқан жоқ. Мен осы медицина, осы ауданның бас дәрігері ретінде, осы ауданның халқын, жалпы Қазақстан халқын осы вакцинаны толық алуға шақырамын. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын тап дегендей, мемлекет жасап отырған жағдайға мойынсұнып, өз еркімен вакцина алып жатқан жандар да аз емес. Солардың бірі аудан тұрғыны Еркін Әуелбеков. Қазір енді көптеген әңгімелер жүріп жатыр елдің арасында. Бірақ соған қарамастан келіп бүгінгі күні міне вакцинаның алғашқы несін салғыздым. Барлықтарыңызды осында екпе алуға шақырамын, себебі әркімнің денсаулығы өзіне қажет деп есептеймін. Жалпы мамандар кеңесіне құлақ асып, вакцина алып жатқан жандар жетерлік. Олар үшін орталық ауруханада барлық жағдай жасалған. Сонымен қатар дәрігерлер дертке шалдыққан науқастарды да емдеу ісінде бар тәжірибелері мен біліктіліктерін танытуда. Ордабасы ауданы Мұхтар Атабек, Мұрат Адинаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.